Сәлеметсіздеріме құрметті оқырмандар. Лев Толстой атындағы Қостанай облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының абонементтер бөлімі назарларыңызға прочтение жобасы аясында Шарбану Бесенованың «Бір махаббат баяны» атты кітабына арналған бейнероликті ұсынады. Шарбану Бесенова 14 қазан 1947 жылы Улан ауданы Шығыс Қазақстан облысында туған. Қазақстан Республикасының жазушылар одағының мүшесі, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, жазушы, журналист, аудармашы. Қазақ мемлекеттік университетін 1969 жылы бітірген. Еңбек жолын Республикалық парасат бұрынғы мәдениет және тұрмыс журналында 1968 жылы әдеби қызметкер болып бастаған. Кейіннен бөлім меңгерушісі болды. 1980 жылы Қазақстан әйелдері журналына бөлім меңгерушісі болып ауысты. Қазақстан Республикасы Ақпарат министрлігінің баспасөз істері жөніндегі департаментінде бас маман әрі жаңадан жарық көрген кітаптардың насихатымен айналысқан. Қазақ әдебиеті газетінде «Кітап әлемі» қосымшасының редакторы болды. Әр түрлі мақалалары, әңгімелері, новеллалары газеттер мен журналдарында тұрақты жарияланып тұрады. Шарбану Бесенованың шығармалары біздің кітапхана қорымызда бар. «Тойға келген келіншек», «Топ жарған қыздар», «Сезімтал жүрек», «Тағылымды тағдырлар», «Мизам шуақ», «Сүзгенің соңғы күндері», «Бір махаббат баяны». «Тағылымды тағдырлар» кітабы үшін халықаралық алаш әдеби сыйлығы берілді. «Ұлы дала арулары» жобасы аясында «Сүйінбике», «Базоқ аруы» деп аталатын кітаптар да бар. Төл туындыларымен қатар аудармамен дайынал айналысады. Дроздын, Ермановтың, Анардың, Рухшанинің, армян жазушыларының жекелеген шығармаларын, Ганс Христиан Андерсеннің ертегілерін, Жорж Амадудың романын қазақ тіліне аударған. Шарбану Бесенова әйел жанының құпиясын білетін жазушы. Ол үнімі уақытын андысып, андып, әйелдердің қазақтың қыз келіншегінің тағдырын назарында ұстап отырады. Жазушы ретінде оның бұл салада жетістікке жетуіне қажетті нәрсенің бәрі бар. Әдеби талант пен жанашыр жүректе, нақты моральдық ұстаным мен өмірге деген сүйіспеншілікте, сұлулық сезімі де жеткілікті. Оның шығармаларындағы ең бастысы кейіпкерінің ішкі жан дүниесін терең білу. Кейіпкерге қатысты барлық мәселені түбіне дейін зерттеп зерделеу, ол жайында толық хабардар болу, кейіпкердің тағдырын жан-жақты көрсету. Аталған талаптар Шарбану Бесенованың жазушылық ұстанымын қалыптастырады. Сондықтан автордың көптеген шығармалары шұғыл шешуді қажет ететін өзекті, маңызды мәселелерді көтеретін, кез келген жағдайда жасай беретін дүниелер болып табылады. «Бір махаббат баяны» жинағына «Тағдыры хаттан ғажайып» әйелдердің қазақ халқына өнегелі сабақ беретін повестері мен әңгімелері енген. Қуғын-сүргін қазақ зиялыларының ең үздік өкілдерін, оның ішінде жоғары лауазым атқарғандарды, елге еңбегі сіңген адал азаматтарды да сыпырып әкетті. Жалған жаламен, көрнекті ғылым мен өнер қайраткерлері, ақындар мен жазушылар, ғалымдар мен оқытушылар қамауға алынды. Қазақ халқының бір туар ұлдарының арқайсысының махаббат тарихы ерекше оқиға. Олардың көпшілігі өмірдің ауыр сынақтарына тап болды.
бірақ жақсылыққа деген сенім мен отбасының адалдығы олардың мұраттарын қорғауға көмектесті. Бұл шығарманың басты кейіпкері Марғуа, есімі еліне әйгілі болған әйел. Оның есімі 20-ші ғасырдың екінші жартысындағы бүкіл қазақ зиялыларының аузында жүрді. Ол күйеуінің соңынан Сибирьге сталиндік лагердегі ауыр еңбекке атанған және онда ұзақ жылдарын өткізген қазақтың декабрист әйелі ретінде танымал болды. Өзінің шыдамдылығының, табандылығының арқасында ол кейін академик, әдебиеттанушы, аудармашы, ірі қоғам қайраткері болған сүйікті жарын ажалдан құтқарып қалды. Сонымен қатар үш ұлды тәрбиелеп ер жеткізді. Бұл повесте Марғуаның өмірлік серігі болған Мұқан атты кейуіне шын жүректен берілгендігі, махаббаты мен адалдығы жайындағы әңгіменің шынайылығы там қалдырады. Бір махаббат баяны деректі, көркем де сипатты бар шығарма. Марқұма апай мен жазушы Мұхамеджан Қарақтаевтың бастан кешкен оқиғасы. Марғуан Мұқанмен қосылуын, қаладағы тірліктерін, оның оқыған ортаға тез үйреніп кетуін, сөйтіп жүріп балалы болуын, осының бәрі оған қанат бітіруін көріп, бақытына қуанамыз. Ер азаматының алдынан қия баспағанына, тіпті онымен Ресей асып кеткеніне куә боламыз. Күйеуі халық жауы атанып, ұсталып кеткенде, жүнжіп кетпей, істеген тірліктеріне қайран қаламыз. Балаларының қамын жеп, ұсақ саудадан бастап, үлкен қара күшті талай ететін жұмыстарды да атқарған жігерлігіне, төзімділігіне, еңбекқорлығына бас иеміз. Күйеуіне деген адалдығын, өжеттігін сыйлаймыз. Көп жылдар бойы жалғыз жүріп, үйреніп қалған әйелдің күйеуіне қайта қосылу эпизоды өте нәзік. Мөлдір сурет екенін мойындаймыз. Шынайылығына сенеміз. Таразының бар бір басына балалары, бір басына күйеуі түскенде түс жүгеміз. Жазушы басына күн туған әйелді сол бір ауыр жағдайдан өз бетінше шығу үшін жасаған іс-әрекеттер арқылы көрсеткен. Қиындықтар оны жасыта алмағанын жыр еткен. Бұл шығарманы өміртанудың академиялық сабағы десекте қателеспеспіз. Шарбану Бейсенова өз шығармасына тарихты тұлғалардың тағдыры арқылы көрсету үшін әйелдерді кездейсоқ таңдамаған. Ол даланың батырлары туралы туындыларды жасай отырып, олардың рухани бейнесін жасауға ұмтылған. Олардың ішкі жан дүниесін, қуаныштары мен қайғыларын, отбасындағы өзара қарым-қатынасын көрсетіп, Қазақстан тарихында осындай қаһармандардың бар екенін халыққа жеткізбек болған. Автор өз шығармаларында олардың батырлығын, өжеттілігін, қайсарлығын, еңбек сүйгіштігін, шыдамдылығы мен махаббатын үлгі етеді. Шарбану Бейсенова оқырманның жан дүниесіне қатысты мәселелерді көтеретін жазушы. Бір махаббат баяны мен оның кейіпкері Марғуа оқырмандарымыздың есінде қалып, олардың көңілінен шығады деп сенеміз. Біз бір махаббат баяны кітабын оқып шығуды ұсынамыз. Назарларыңызға рахмет.